басыларына телеарнасының төл туындысы үлкен үй сериалы былтыр көрермендерге жол тартқан болатын. Отбасылы құндылықтарды, ата мен әженің тәрбиесін, әке мен баланың қарым-қатынасын, отбасында кездесетін түрлі қиындықтардан шығу жолдарын көрсететін бұл сериал аз уақыттың ішінде көпшіліктің ықыласына бөленді. Халықтың сұрауы бойынша енді осы туындының жалғасы түсірілуде. Серия 1, сцена 18, кадр 2, дубль 1, звук, зум 0.40. Біз қазір оңтүстік Қазақстан облысы Шымкент қаласында, Түлкібас ауданының кейбір ауылдарында, Шымкент қаласының өзінде үлкен үй сериалының екінші маусымын түсіріп жатырмыз. Мен ол жерде атқарып жатқан қызметім дыбыс оператор мамандығы қазіргі. Яғни сол түсірілім алаңындағы дыбысты толығымен жақсы сапада жазып алу қызметін. Енді қазір үлкен үй сериалының екінші маусымына арнайы саундтрек жазып жатыр. Ол саундтректі Астанадағы қызметкерлер Асылбек Тастан мен Ондасын Әбиұлы екеуі бірігіп отырып жазды саундтрегін. Енді болашақта оған сөз жазылып, ән болып шығып қалудан мүмкін. Оны алдағы жоспарда көре жатармыз. Үлкен үй сериалының идея авторы Мұхамеджан Тазабек, сценарий авторы Мұрат Есжан, бас продюсері Ерлан Әбдірұлы, атқарушы продюсері Қадыржан Құлманов, қоюшы операторы Еркін Сәтенов. Басты рөлдерді Дәурен Жұмаділ, Майра Мақұлбекова және Құпия Рахымбердиева сомдайды. Сонымен қатар сериал сюжеттерінде Жүсіп Ақшора, Уәлибек Әбдірайымұлы, Нұржан Төлендиев, Абай Аязбаев сынды шымкенттік танымал актерлар да бар. Жалпы кино, комедия жанрында түсірілуде. Былтырғы сериалдан өзгерісшілігі, артықшылығы деп айтуға бола ма? Жалпы бұл жерде тек қана комедиялық бағыт деп көпсі үлкен үйді солай ойлайды. Негізі тек қана комедия емес, бұл жерде тәрбиелік мәні бар. Үлкен сценарийлер ауқымды. Бұрынғы бірінші сезоннан қарағанда екінші сезонның ерекшелігі бұл жерде көбінесе бірінші сезонда осы мына үйдің төңірегінде ғана оқиға болатын болса, бұл жолы тек қана үйде емес, жаңағы сыртта да, жаңағыдай орманда да, жолда да неше түрлі қызықты оқиғалар бар, мектепте де. Бұл сериалдың бірінші маусымының түсірілімі оңтүстік Қазақстан облысында өткен болатын. Екінші маусымы да оңтүстікте жалғасын тапты. Көрермендердің арасында неге оңтүстік өңірі таңдалды екен деген сұрақтың туындауы заңды. Бұл жерде көпсі неге оңтүстік төңірегінде түсіріп жатсыңдар деген сұрақтар көп қойып жатыр. Мысалға Жүсіп Ақшора ағаларымыз, Уәлібек Әбдірайым, Нұржан Төлендиев, мына Шымкент шоудағы қазір бас рөлде ойнаған Дәурен Жұмаділ деген бауырларымыз осы оңтүстіктен біріншіден, екіншіден бұларға арнайы жазылған көп образдары осы арнайы тапсырыспен жазылған Мұрат Есжан бауырымыз жазған. Бұл жерде енді Шымкенттің артықшылығы біз неге қазір бастап түсіріп жатырмыз, жоқта күн жылы жағы ерте түсіп, сондықтан да біз көрермендерімізге асыға осы майдың аяғына таман ұсынсақ деген оймен бұл фильмді біз ерте бастап кеттік. Мына апрель айының басынан бастап кеттік. Құрметті көрермендер, біз қазір оңтүстік Қазақстан облысы Түлкібас ауданы Балықты ауылында үлкен үй сериалының екінші маусымының эпизодтарын түсіріп жатырмыз мектептің ішінде. Басты рөлде ойнайтын бізде бақыттың мектептегі өмірі, оның сабақ өтуі, оқушылармен қарым қатынасы, өзінің баласымен және көршінің баласымен деген сияқты сондай сахналарды түсіріп жатырмыз. Қазір азаннан бері бір екі эпизод түсіріп тастадық. Бұйырса қазір үшіншісіне дайындалу үстіндеміз. Барлығы жақсы жұмыс істеп жатыр, барлығы көңіл күйі тамаша. Ал Жұмаш кешке дейін асу ойнап мәз-мейрам болды. Ал енді осы сөйлемде ең қиын сөз қайсы болды? Пайғамбар. Пайғамбар? Солай ма сен? Неге қиын болды пайғамбар деген сөз? Апай, өйткен пайғамбар дегенде қиын болады ғой? Жоқ, енді әсет бұл жерде олай емес. Ұзақ қиын айтылатын сөзді тапшы. Жайлаудағы күннің. Ай, бәрекелді. Жарайсың. Енді ертең осы ашық сабаққа сөздерді дайындалып, түсініп оқып кет, жарай ма? Басқа да сөздер болуы мүмкін. Ал енді қайта болды.
Сау болыңыз. Сау бол. Еш нәрсе ұмытпай алып шық. Анасым, маған айдарым апасын кешті. Осы мысы жеңізші? Өзіңше қойшы. Сіздеріңіз айтатын сіздер ғой, сыңалға дедім. Енді оның үшінде сізге сілекерсін әдім. Жеңіз? Ақылдым, ау, соқылдым. Онда бөліп жей кетеріміз, е? Сен маған сникерсті, өзің жей ғой. Қандай сабақ қазір саған? Қазір сабақ бітті. Онда қайтшы үйге. Тіке үйге қайт. Сәлем қаған. Бақыт, бақыт, бақыт. Екеуімізде болсын бақыт. Тек силасып жүрейікші жанұя деген қымбат жақып, барға шүкір, жоққа қанағат, осы біздің ең бақытты уақыт Мұрза қанады затылы. Кино түсірудің қандай қиын жұмыс екенін, оның машақатының қаншалықты көптігін кино түсіргендер және сол киноға түскендер жақсы біледі. Сценарий жазудан бастап, оның эфирге шыққанға дейінгі аралығы қарбаласқа толы. Ең бастысы түсірген дүниең халықтың көңілінен шығып, кәдесіне жараса болғаны. Кім бұл ия? Біз бүгін ауыл адамдарына пародия жасаймыз. Кет, әкет, сіздің берсіз. Басқасы ма? О, көрші десен аға. Я, мазаш, мазаш. Жақай, жаман емес. Бірақ бұл момент мен клубты жасап жаратын жарамыз. Бірақ интернет жарытын көріміз. Неге жарымай кетші? Арамыз интернетті. Енді Миша мен десен ағаны ауылдан басқа ешін танымай қой. Ота да танымалда да жасайық. О, енді былдырғымен биылғын салыстырғанда биыл өте керемет дайындықпен келген қыз жігіттердің барлығы, режиссерларда, операторский группада. Былдырғыда жаман емес, былдырғыда жақсы болды. Биыл шындап көзделген секілді. Жұмысымыздың жүрісі де, жылдамдығы да, жалпы сценарий былдырға қарағанда да жақсы сценарийлері, мәнді, мағыналы. Тіпті өзіміз осы киноға түсіп жатып, үйдегі балашағамызға, отбасымызға, інімізге өстіп айтып, осындай үйрету керек екен ғой деп, өзімізде түсіп жүріп, әр үлгі алып отырмыз. Мен ойлаймын, бұл Алла қаласа сондай бір керемет туынды болып жол тартатын секілді. Үлкен үйдің бірінші маусымында басты рөлдердің бірі үйдің ақсақалы Әбдіразақ атаның рөлін сомдаған белгілі актер Ошат Рахимов дәм тұзы таусылып, бұл жалған дүниеден озған еді. Енді ол кісінің орнына Әбдіразақ атаның рөлін кім ойнайды деген сұрақ көпшіліктің тарапынан қойылып та жатыр. Былтыр Оразаның кезінде марқұм әкем жатқан жер жәннатта болғыр сезді ме екен, біраз қарыздарын есептеп, есіне сүріп, майда шүйіп түйін тебендерін есептеп, барлығын қарызын құтылып еді ғой. Иә. Есіңізде ме сол? Иә. Сол кезде бір қарыз қақ кеткен екен қолдан. Содан әлгі кісіні маған тап деп аманаттады. Сонымен таппайтынымыз белгілі болған екен, маған айтты, бұл ақшаны бір мұқтаж жанға апарып берсең жеңілденер едім деп аманаттаған. Көнегөз қариялар анау мынауға ақша қарыз алмайтын. Иә. Қалған күнде де қайтарғанша жандары жай таппайтын. Өзіміз сондаймыз ғой. Хал мына ақшаны шалым айтқандай бір мұқтаж адам табайық та соған апарып берейік. Уағыз арқылы жеткізетін нәрселерді кейде осы фильм арқылы да жеткізуге болады. Тек қана азынан кешкенін осылай болу керек, былай болу керек. Мысалы ұрлық көбі қорлық деген сияқты оқиғалар осының ішінде бір сериясында мысалға интернет желісі бойынша мысалға қазір біз сырттан байқамаймыз. Күнделікті көріп жүрген нәрсе ғой, бұл жерде мысалға WhatsApp арқылы желісі бойынша бір серияда мысалға отбасылар тек қана бір-бірінің үйде бір бөлмеде жүрсе де
бір-бірінен WhatsApp-пен ғана сөйлесіп жүретін образда шығарған. А былай күлкілі көрінгенмен қазіргі заман сондай болып баратыр ма, талабы сондай болып баратыр ма, негіз сырттан солай көрінеді. Сондықтан қазіргі тәрбиелік мән жағынан өте үлкен мән бере бастаған. Біз барған уақытта түсірілім тобының жұмысы қауырт жүріп жатыр екен. Тіпті күндемей, түндемей жұмыс жасап жатыр десек, артық айтқандық емес. Түнгі эпизодтардың біріне танымал актер Жүсіп Ақшора Мырза түсті. Тұлпарға барып қыдырттық. Анда қыдырттық, мұнында қыдырттық. Үлкен қарым сөлгем үзген жоқ мен атып. Ай, ол биік қой, басың айналады да. Ешкімнің де басы айналмайды ғой адам. Сенің басың айналмаса, менің басым айналады. Үлкен үй сериалынан бөлек Ғасыларына телеарнасының тағы бір төл туындысы Көке сериалы да оңтүстіктің Ордабасы, Түлкібас аудандарында түсірілген. Бұдан бөлек соңғы жылдары үлкен экранға жол тартқан Жаңғырық, Өтелмеген борыш, Майдангерлер сияқты бірнеше көркем фильмдер мен Қазақ елі, Томпақсында анимациялық туындылар да осы Шымкентте түсірілді. Жалпы шырайлы шаһарда киноиндустрия қарқынды дамып келеді. Біз үлкен үйдің бірінші маусымында да Аслананың барлық туындылары, Көке сериалы болсын, Бір келіншек болсын, үлкен үйдің бірінші сезоны, мына екінші сезон барлығы сол түсірілім алаңындағы дыбысты тазалай жазып алуға тырыстық. Негіз ол өте қиын нәрсе. Себебі үлкен-үлкен Голливудтың үлкен-үлкен студияларында көбіне дыбысты негізі павильонда жазып алады. Арнайы оның барлығы километр жан-жағында қоршалған. Ол жерде артық қимыл жоқ, артық ешкім сөйлемейді, ешкім жүрмейді, самолет ұшпайды, пойыз жүрмейді, біреу стройка жасап деген мәселе жоқ. Ал бізде енді кішкене қиындықтар туындайды, себебі түсірілім алаңында біреу көрші жерде, біреу стройка жасап жатады, самолет ұшып өтеді, жаңағы жол жөндеп жатады деген сияқты. Сондықтан мейлінше оның барлығын әйтеуір тоқтатып, сол жердегі алаңдағы, түсірілім алаңындағы таза дыбысты сапалы түрде жазып алуға тырысып жатырмыз. Оның барлығы артынан әрине постпродакшнда өңделеді. Кейбір жерлері кесіп алынып тасталу керек болады, кейбір жерлері частичный дубляждалуы мүмкін. Ол ары қарай түсірілім жұмыстары біткеннен кейін постпродакшнда қайтадан өңделеді. Сериалдың жалпы түсірілім жұмыстары мамыр айына дейін аяқталуы тиіс. Одан кейін монтаждау жұмыстары жалғасады. 10 сериялы фильмнің әр сериясы 35 минуттан болады деп жоспарлануда. Бұйырса халықтың игілігі үшін жаңа бір дүние шыққалы тұр. Көпсі айтып жатады, мен біз халық сыншы ғой. Халық бағасын беріп жатады. Ана былтырғы сезондағы көрген кісілердің барлығы көріп, өте мәнді, мағыналы, өз бір қазаққа осындай кино керек болып жүреді деген сияқты әңгімелерді біз YouTube-та комментарийлерінде оқып жатамыз. Немесе жолда кісілер келіп қолымызды алып амандасып жатады. Мырзахан өткендегі ананы дұрыс айтты. Ана жақсы әңгіме болды, бір дұрыс болды деп жатады. Енді ол әрине әрбір істеген ісіңді халық оң бағасын берсе екен деп ниетпен, арманмен, сондай көңілмен жасайсың. Былтырғысында біз жеттік деп ойлаймын. Биыл Алла қаласа жаман болмайды. Сценарийімізде жалпы актерлар да қосылып жатыр жақсы. Мен ойлаймын, Алла қаласа бәрі оңынан болатын. Секілді алайым солай болсын деп тілектеспін. Біздің де тілегіміз осы. Ендеше Асыл арнадан төл туындымыз Үлкен үй телесериалының жаңа маусымын күтіңіздер. Лайым еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай. Бұл ордалы оңтүстік, бұл шырайлы Шымкент, бұл үшінші мегаполис.